мемлекеттік хатшы қырымбек көшербаевтың төрағалығымен президент жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл мәселелері жөніндегі комиссияның кезекті отырысы өтті онда нұрлы жол бағдарламасының іске асыру жайы талқыланды отырыста мемлекеттік органдардың мақсатты индикаторлар мен нәтижелердің бәріне бірде қол жеткізбегені құқық қорғау органдардың бюджет қаржысын тиімсіз жоспарлағаны айтылды бұл олқылықтарға жол бермеуге қатысты нақты ұсыныстар берілді